Абай облысы Екпін ауылындағы орта мектеп биылғы оқу жылына дайын емес. 200-ден астам бала оқитын білім ошағының төбесінен жылдар бойы су сорғалап, сынып бөлмелері көгеріп кеткен, тіпті қабырғалары жарылып, құлағалы тұр. Мәселені шешуге жергілікті билік құлықсыз дейді тұрғындар. Ержан Жақыптар қатады. Мектептің спорт залы 2 жылдан бері қолдансыз тұр. Өйткені төбесінен су сорғалап, едені мен қабырғалары шіріп кеткен. Сондықтан арнайы комиссия тексеру жүргізіп, қабырғасы кез келген уақытта құлап кетуі мүмкін болғандықтан жауып тастаған. Мектептің қабырғалары мен едені жауын суынан әбден үгіліп тұрғандығын жергілікті шенеуніктер талай рет көзбен көрген. Тек бас шұлғып, жөндейміз деген уәдеден әрі аспайды дейді ата-аналар. Төмен жағдайда енді әрбір кластар мысалы құлап жатыр, өздеріңіз көріп келдіңіздер жаңа. Құлап жатыр, су ағып жатыр. Толық мысалы бізге ремонт керек. Мысалы балаларымыз мында оқи алмайды. Көк мысалы көк сасып тұр. Талай жыл болды ғой, бұл су ағып тұр, міне қалай жаңбыр жауады. Су деген міне көлкіп. Ағымдағы жөндеуге бөлінетін қаржы жыл сайын тек төменгі қабаттағы бөлмелерді әктеп сырлаудан аспайды. Жоғары қабатта қабырғалардан бөлек едендері шіріп, терезе жақтауларына дейін қопсып қалған. Ол кабинеттердегі мысалы бастауыш сыныптар, тағы да басқа пән кабинеттері су кіргендіктен көгеріп, ол оқуға жарамсыз болып тұр. Енді былтырғы оқу жылында ол кабинеттер жауып, ондағы оқитын балаларды басқа кабинеттерге оқытқан болатынбыз. Биылғы оқу жылында да сол жағдайда солай шешек деп отырмыз. Салынғанына 30 жылдан астам уақыт өткен мектептің төбесі қазір осындай күйде. Оны шатырласа, жағдай баяғыдағы реттелер еді дейді ұстаздар. Аудандық білім бөлімінің басшысы болса, жөндеуге қажетті жобалық сметалық құжатты дайындап жатқандығын жеткізді. Құжат нақты аяқталғаннан кейін бюджетке өтінім беріледі. Егер қаражат бөлінген жағдайда 23 жылы мектептің ғимаратына күрделі жөндеу жұмысы жасалынады. Енді екпіндіктер жаңадан құрылған Абай облысының басшыларына сеніп отыр. Жылдар бойы Шығыс Қазақстан облысының әкімшілігі назар аудармай келген мәселеге жылдамдатып қаржы бөлініп, ғимаратты тездетіп қалыпқа келтірмесе, құлап қалама деп қорқады. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Абай облысы.